Arka жерінде аламан айтыс қарағандылық жүрсілейлері Қазақ хандығының 550 жылдығы мен ұлы жеңістің 70 жылдығын жырға қосып сөз жарыстырды. Өлеңнен өрнек тоқып ұйқасы мен тыңдарманын ұйытқан облысымыздың 10 ақыны 5 жұпқа бөлініп бақ сынасты. Толығырақ тілші бейне материалында. Айтыс бабадан қалған асыл мұра салт дәстүрлеріне бесенеден белгілі. Ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатқан төл өнеріміз өшпек емес. Қиян-кескі соғыс заманында да доски шашубайлар қараған жерінде айтыс өткізген. Солардың жалғасы бүгінгі күннің ақындары да елдің келелі мәселелерін қозғап, халықтың ықыласына бөленіп жүр. Шын мәнінде Қарағанды қаласының әкімшілігіне, оның ішінде Қарағанды қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне алғысымыз шексіз. Қазақ хандығының 550 жылдығын және Ұлы Отан соғысының жеңісінің 70 жылдығын аса сондай үлкен асқақ рухпен паш етіп жатқан жайы бар. Бүгін ақындар да өз биік деңгейінен көрініп жатыр деп ойлаймын. Бүгінгі айтысқа қараған жұртына кеңінен таныс Мақсат Аханов, Тілеген Әділов, Дидар Қамиев сынды ақтаңгер ақындармен қатар Нұрмұхамед Байсүгіров, Доскей Ботбай сынды жас ақындар да бақ сынасты. Басты тақырып Қазақ хандығының 550 жылдығы мен жеңістің 70 жылдығы. Сөз арасында ақындар халықтың түйткілді мәселелерін қозғап, облыстағы бүгінгі ахуал жаппай су басу жайында жырға қосты. Колледж Тәттімбетте оқитын студентпен айтысқаннан кейін жаңа Тәттімбет колледжінің осы уақытқа дейін жаңағы баратын жер басатын сайта болмай анда мында көшіп қаңғырып жүргенін тілге тиек етіп соны айттым. Сол Тәттімбеттің колледжіне бір ғимарат салып берсеңдер дегендей. Су басқанда су сепкендей басылған көтерейін әнмен елдің көңілін. Қазылар алқасының шешімі бойынша ақтық сынға 4 ақын суырылып шықты. Өзара 2 жұп айтысынан соң жеңімпаз Дидар Қамиев деп танылды. Бірінші орыннан Тілеген Әділов көрінсе, екінші орында Төлеген Жаманов пен Мақсат Аханов бөлісті. Ал жүлделі үшінші орында Мұхтар Әділов пен Доскей Ботбайға бұйырды. Аян Алматұлы, Арман Бектубаев, Айдос Садық, 5-ші арна.